Махаббат қызық хикая. 10-шы бөлім. Апырмай. Басқа жерге баратын шығармыз деп ойлағам. Бұл жерге журналистер келе қоймайды. Олар болса, еркін отыра алмаймыз. Неге келгісі келмейтінін түсінуге болады. Ұнамаса, басқа жерге баруымызға болады. Жоқ, саған ұнаса қала берейік. Шыққанымыз дұрыс болды. Бір сергіп қалармыз. Аттың басын тартамыз ба? Әйтпесе ерте кетуімізге тура келеді. Бауырым, маған тиіспей ақ қойшы. Бүгін қалаған істеуге мұрша берші. Кальмар алдырайын ба? Алдыр. Иә, алдыр. Алдыр. Арсыз неме? Тыныш, қайтесің? Отыр. Сенен келген шығар. Бұл кім? Кімсің? Балама десем, мұнда бала да жоқ қой. Хавва менің. Бауырым, бүгінгі кешті тыныш аяқтайықшы. Онсыз да қапы боп отырмын. Сау басыңа сақина тілеме. Тыныш отырш, бауырым. Мұны да жігіт дейді ау. Бірақ кінә толғады емес, соңынан жүгірген Пелинде. Қандай жігіт екен түрінен көрініп тұр. Қош, Синан. Пелинге не деп айтатынымызда ертең сау кезде ойлай жатармыз. Қазір қоя тұрш, Құдай үшін. Қой алмайын, Бюлент. Тыныштал. Сабыр ет. Түсінші, Бюлент. Пелиннің оны жақсы көретінін білет. Қызды қорқып жүр дейм. Бұлай болмайды. Бауырым, шаруамыз қанша? Не қыласың? Өздері шешсін. Араласпайық. Болды, жібер. Бюлент тиіспейм дейм, уәде берем. Иә, тиіспейтініңді білем. Қойшы, қайтесің оны? Керек емес, отыр. Қане, отыр. Жарайды. Сен кідірс. Жеңдің. Не шатағың бар? Иә. Өз араларындағы мәселе ғой. Иә. Айтпақшы, саған бір нәрсе айтайын деп едім. Бүгін сендей қызбен кездесетінімді білсем. Саған қандай қыз боп көрінеді екен? Саған сенген мен ақымақ. Түкірігіме де татымайсың оңбаған. Байғыз қыздың өмірін ойрандап, арын таптадың. Ол сонда да сені кешірді. Одан бетер жер қылу үшін соңынан жүгірдің бе? Қандай қыздың? Саған есеп беруің керек пе? Өз мәселемізді өзіміз шешеміз. Ал енді бара ғой. Сіз кімсіз? Қарындас, араласпай қоя тұрыңызшы. Сөйлесіп алайық. Сен бер қара. Жақсылап тыңдап ал. Пелинмен бірге болам десең, онымен ойнаушы болма. Не істесең де жігітше істе. Ал бірге болғың келмесе? Бірге болғың келмесе, не? Не істейсің? Әлде тартып аласың ба? Сені ме? Тыныш, бауырым. Ашуыңды бас. Болды. Кеттік. Құсайын аға. Кофе ішесің бе? Жоқ, досым. Біз кеше дұрыс істемедік. Анау опасызбен сол жерде есептесуім керек еді. Кофе ішесің бе дейм, Синан. Не ойлап отырсың өзі? Бір істі аяқсыз қалдырсам, жаным жай таппайтынын білесің ғой. Қайырлы таң. Қайырлы таң.
Әңгімелеріңді бөліп жібердім бе? Жарайды енді, қысылмай-ақ қойыңдар. Бөтен емеспін. Қайткенмен енді серіктестерің болдың ғой. Жоға, қысылатын түкте жоқ. Бүгін Рамиз аспазға барам. Әкемнің десертін сұрауға. Апам рецепті сол кісіде болу керек деген. Соны айтып отырғанбыз. Иә. Иншалла жақсы жаңалықпен орал деп жатыр едім. Сол мезетте сен кіріп келдің. Жарайды, онда сені жеткізіп салайын. Мұнда аяққа оралғы боп жүргенше әйтеуір бір пайдам тейсін. Жақсы. Саған қиын болмас әрине. О не дегенің, кеттік. Алдымен таңғы ас ішіп алсақ қайтеді, не дейсің? Болады. Айтасың ба? Білмеймін. Сені тағы ұстай алмадым ау? Пелинжан, жұмысымыз бар. Жеке мәселелерін күте тұрсын. Біз де шошқа тағалап жүрген жоқпыз. Екеуміз келісіп едік қой, кеше де кетіп қалдың, ертең істейміз деп. Ертең демедім, Пелин, кейін дедім. Жарайды, кейін дегенің болды ғой. Қарным ашты. Не, Бülent, Пелин екеуің мәзірді ақылдаса беріңдерші. Я, Алпер бей. Я, сізге акция туралы сөйлесуге хабарласқам 2 күн бұрын. Не дейсіз? Бүгін дәл қазір ме? Бірақ әр адамның жеке жоспары болады дегендей. Жақсы, мақұл. Қазір барам. Жарайды. Адвокатыңға? 2 күн бұрын акция мәселесімен хабарласқам. Қазір сонда баруым керек болып тұр. Бара бер, ештеңе етпейді. Мен бірдеңе қылармын. Жақсы, көріскенше. Көріскенше. Онда мен жеткізіп салайын. Әйтеуір кептелсе ұзақ тұратынымыз белгілі ғой. Соны пайдаланайық. Көлікте отырып мәзірді талқылайық. Құдайшылығын айтшы, өте қисынды емес пе, Бülent? Иә, меніңше өте қисынды. Мен калория есептеуді білмеймін. Өздерің есептей салыңдар. Жолдарың болсын. Рахмет. Я, түнде қалай отырдыңдар? Кеше түнде ме? Ха? Жақсы. Жақсы отырдық. Жай ғана жақсы ма? Сол ақ байтарың? Тағы не айтайын, Пелин? Яғни, әр сөзден соң от шашып атайын ба? Жоқ, білмеймін, жүзің салыңқы көрінді. Кешегі кешті сонша күтіп ғой, әлде жайсыз жағдай болып қалды ма, не болды? Жоқ, керісінше, керемет кеш болды. Айтпақшы, Суқаным сүймейтін бір кісіні көрдім. Тіпті ол да көңіл күйімді бұза алмады. Өте қызық болды. Тамаша. Ол кісі кім? Танымайсың. Тойларың қашан? Қандай той? Білмеймін, серіктесімен кездесіп, бірге көңіл көтереміз дебен ғой. Көп созбаңдар дерем. Түсінбедім, менің жек өмірінде сенің шаруаң қанша? Теріске шығармағаныңға қарағанда тойдың ауылы алыс. Әуел сұрағыма жауап бер. Менің жек өмірім неге сонша қызықтырды? Ой, сенің жеке өміріңе араласып не шаруам бар? Енді өзім бағым ашылып, мұратыма жеткесін басқалар да бақытты болса екен деймін. Бар болғаны сол ғана. Білесің бе, менің де кешегі кешім тамаша өтті. Солай ма? Аса құпия болмаса айта қойшы. Кіммен болдың? Кіммен болушы еді? Толғамен. Одан басқа біреуің бар ма еді? Толғамен бірге болдың ғой демек. Я, неге таңғалдың? Жоқ, таңғалғам жоқ. Таңғалатын несі бар? Жарайды, бір рет қателесіп мені тастап кеткен шығар. Бірақ бір сыр айтайын ба? Тоқта. Егер толға жайлы болса, оны маған емес, құрбыларың айт. Жарай ма? Өзің бағанадан бері Джейдамен кешін қалай өткенін айтып, құлақ етімді жедің ғой? Мен айттым ба? Я? Есің дұрыс па, Пелин? Өзің айтып аласың да сосын... Айтам. Я, тойда тастап кетті. Бірақ тастап кеткені жақсы болыпты. Есесіне мүлде басқа адам болып орал. Көзіменен басқаны көрмей, жанымнан бір елі ажырамайтын болды. Солай десең сенейік.
толға хабарласып жатыр. Жауап бермесем уайымдап қалар. Алло, Толға жаным. Жаным, қалайсың? Жағдайыңды білейін деп хабарластым. Жаным ау, мен ойлаған екенсің ғой. Былай істейік, қолым босағасын саған хабарласайын. Жарайды, бетіңнен сүйдім. Жақсы жаным, мен де сүйдім. Бай-бай. Құдайға шүкір. Білмейді екен. Демек әлгі аспаз айтпаған екен. Мен уайымдапты. Не болды? Бірдеңеге ренжідің бе? Жоқ, бәрі дұрыс. Жүр, тезірек барайық. Шаруа бастан асады. Я, жарайды. Рахмет, Шебнем жан. Рахмет, қызым. Бұл ісіміз дұрыс болмағанын білемсің. Қызымызды әлгі Жексұрынның қуыршағы қылдық. Оның не қатысы бар, Рза? Не қатысы бар деймісің? Біз былайша айтқанда өз қызымызды алдап жүрміз. Мен бұған жол бермеймін. Мұның үлкен қателік болады, Рза. Тыңдашы мені, тоқта. Бала күнімде әкем екеуміз мұнда жиі келетінбіз, сауда жасайтынбыз. Мен осында тастап кетіп, бір аптадан соң келсең де ішім пыспайды, сенесің бе? Келген себебімізді ұмытқан жоқсың ба? Қалай ұмытайын? Ай, біздің Зыбайыр мынаны жақсы көреді. Алло, әкешім? Пелин, қызым, саған маңызды әңгімем бар. Қайдасың қазір, қызым? Пелинжан. Әке, мен қазір көшеде у-шудың арасында жүрмін. Кейін хабарлассам болмай ма? Пелинжан, ештеңе болған Сухайла. жоқ, қызым. Сен бізге Сухайла, алаңдама, деймін, жарай ма? Сухайла. Жарай ма? Мән Телефонды берме, бер қызым, деймін немене? Апа? Қалдың. Пелин, жүрсеңші. Қызым, ештеңе болған жоқ. Сухайла, Сухайла. Не болды? Алло? Ой, Аллай. Не болды? Тағы да ажырасамыз деп жатқан сияқты. Кім? Апам мен әкем. Анда-санда осылай ажырасуға дейін барып қалатыны бар. Бірақ сайып келгенде тәуекел ете алмайды. Сухайла, көкем-ау, көкешім-ау. Ошағымның иесі, көзіңді ашшы жаным. Жеңгемді өлтірдім. Жеңгемді өлтірдім. Жап шей аузыңды өлтірген нес. Төрем тірідеңізші. Құлыңыз болайын тірідеңізші. Тірідеңізші. Көзіңді ашшы, Сухайла. Құдай үшін көзіңді ашта бірдеңе деші маған, садаған кетейін. Пелен кеті шарушы болмарса. Ау, әлі соны ойлап жатсың бей? Тұр, емханаға барамыз, көтер. Шүкір саған Алла. Мың қатта шүкір саған Алла. Емханаға бармайым. Пеленге айтпасаң болды, сол жеткілікті. Ау, көліктің астына түсіп жатып, әлі соны айтып тұрсың бей? Көліктің астына өзің түспін бе, сендер қағып кеттіңдер. Мүмкін бірге жоспарлаған шығарсыңдар, мен қайдан білейін. Ой, жеңеше, о не дегеніңіз? Сізді қағып неміз бар? Әй, бәлесің ғой сен. Бірақ айтқаным айтқан, бір қызыма барам. Ажырасам сенен. Оллахи биллахи ажырасам, Рза. Алқан қара. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Мынау қаншадан? 30 лира. Баяғыда осында Рамиз деген аспаз болушы еді. Дүкен қайда екенін білесіз бе? Дұрыс келіпсің, бауырым. Міне, мынадан оңға бұрыласың. Сол көшеге кіргенде оң жақтағы 4-ші дүкен. Жақсы, мына жақта ғой. Иә. Рахмет, саудаң жүрсін. Жақсы жарасып тұр. Мұның бәрін өзіңіз істедіңіз бе? Иә, Айтпақшы, мен табиғи тастан жасалған алқалардың атам. Сізде бар ма? әрине бар. Алсаңшы. Біз бұл жерге қолөнер заттарын алғалы келдік қой. Қараш, мұнда ешкімде жоқ ерекше алқалар бар екен. Түрлі түсті тастары жалт-жылт етеді. Не тауып алғаныңды қараш, қалай екен? Қарамайым. Кейін жалғыз келгенде асықпай қарарсың. Ал біз келген шаруамызда тындырсақ болмай ма? Жарайды. Бір сәт көңіл көтеруге де болмайды ғой. Бұлай жүреміз, соңынан ер. Былай жүреміз, соңынан ер. Ой-бой, ұйықтап кетіпті ғой. Қандай сүйкімді атай. Қайран Рамиз атай.
әбден қартайыпты. Рамиз ата. Рамиз ата. Жоқ, сатпайым дүкенімді, сатпайым. Мақұл, Рамиз ата, сабыр етіңіз. Дүкен сіздікі, сатпай қойыңыз. Әй, сән талақ күйім. Неменеге көлгірсіп тұрсың, а? Рамиз ата, сіз шатастырып отырсыз. Мен күйеу балаңыз емеспін. Мен әлі алжыған жоқпын. Алдап қол қойғызып алмақсың ғой, атаңның басы. ұмытшақ сияқты. Сен бар, өзім сөйлесейін. Баяғыда дүкеніңіз керемет еді ғой, я, Рамиз ата? Сатқызбайым дүкенімді. Сатқызбаңыз, әрине сатқызбаңыз. Обал емес пе? Келіңіз, мына жерге отырайықшы. Ой, қазіргі жастар мал мүліктің қадірін білуші ме? Қит етсе сатқысы келеді. Ой, жақсы айттың айналайын. Сен кімнің қызы едің? Не ғой, Рамиз ата, сіз менің әкемді танымайсыз. Ал мына досымның әкесін танисыз. Ол да сіз сияқты бұрын аспаз болған. Тіпті өте жақын дос болыпсыздар. Аднанның баласымын ғой. Есіңізге түсті ме? Таңғұт? Иә. Өй, сен торсықтай болардың ғой. Жолдастарың бауырсақ дейтін. Оны өзім ұмытып қалыппын. Сіздің есіңізге қайдан түсті, Рамиз ата? Ал қазір машалла сұңғақ жігіт болыпсың. Я, мен де алғаш көргенде дәл солай ойлағам. Өзгеріп сымбатты жігіт боп. Яғни, сонша жүдеп кеткенін көріп, қаттықтан қалдым, керемет. Тәбеті жақсы болатын. Сүндетке отырғызғанда жыламасын деп, аузына тәттіні тықпалай бердік. Содан сүндетке отырғызды. Ол кезде жыламай, тәттім бітті деп, бәрімізді қырды емес пе? Бала кезінен тағы қандай қызықтар бар? Иә, біз соны тыңдауға келдік қой, иә? Синанның балалық шақтағы қызықтарын тыңдауға келдік. Майын тамызып айтады екен, беріліп кетіппін, ренжіме. Рамиз ата, біз әкемнің рецептер жазылған дәптерін іздеп жүредік. Дәптер ме? Қара түсті ма? Иә. Шетінде әкеңнің аты жазылған ғой. Иә, дәл өзі. Сол дәптердің қайда екенін білесіз бе? Атай, тапсырсыңыз келді. Жігіттерді жіберіңіз, түсіріп алсын. Кешіктің. Жігіттерді бағана жіберген. Атау, көлік жол ортасында тұр. Кептес болуы мүмкін. Не істейміз? Аднанның баласы. Бір пайдаң дейсің. Мынаның әкелгенін түсіріп жібер. Бар. Жарайды. Я, Синанның сүндетке отырғанын айтып жатыр едіңіз ғой? Мен саған тіске басар әкеп берейін. Жоқ, мен тойып келдім, рахмет. Сыпайылық қып отырған жоқсың ба? Жоқ, шынымен тоқпын. Ендеше тәттіден ауыз тиін. Алло? Синанға хабарласып ем? Я, бұл Синанның телефоны. Пелин, сен бісің? Я, менмін, бірдеңе болды ма? Телефонды Синанға берші. Жаным, Синан қазір бос емес. Босағасын саған хабарласын деп айтарым. Әй, тыңдаш сен. Қоя сал. Синан ба? Синан олай істемейді. Жоқ, тәте, Синан емес. Әлгі Пелин деген. Ай, бұл қызды қуып жібермеп еді. Білмеймін, өзімде түсінбедім. Өткенде кеткен сияқты еді, қайдан шыққан құдай білсін. Алла сақтай көр. Не деген адам, ей. Есіктен қусаң тесіктен кіреді. Қазіргі қыздарды түсініп болмайсың. Қандай ес алмас өзі. Көріп жүр ғой, екеуіңнің араларында бірдеңе болатынын. Тәте, іштарлықтан істеп жүр ғой бәрін. Ол қыз сандалмасын. Кеу баладан әбден аузын күйген, келінім ондай болмайды. Иншалла. Иншалла. Айналдырған жалғыз ұлым бар. Әлбетте алтындай әйел әперем оған.
Тауысық қой. Әлде ұнамады ма? жоқ, Рамиз ата өте дәмді екен. Мен тәттіге үйір емеспін. Және артық жеп қойдым. Жаманнан жартаяқ асқалар, тамақтың обалына қаласың. Қалдырма, жеп қой. Бұл соңғысы Рамиз ата. Бір апталық тауарды түсірдің, көп жаса. Иә, айтпаңыз. Әкемнің дәптерін оралайық. Қандай дәптер? Жаңа ғана айтып едім ғой, Рамиз ата. Әкемнің рецепт дәптері. Соны үйден таба алмадым. Сол сізде емес пе? Болуы мүмкін. Сонда қайда болуы мүмкін? Білмеймін, қанша жылдан бері көрген жоқпын. Сен сұрағасын, еміс есіме түскен сияқты. Түсінікті. Дәптер таба алмаймыз. Мынау сол десерт қой. Осы ма? Алтын жүрек пе? Иә, мен осының рецептін іздеп жүрмін, Рамиз ата. Мен де ұзақ іздеген. Кейін есіме түскенінше пісіре бердім. Әкеңдікіндей болмады. Жоқ. Әкем пісірген тәттіге ұқсамайды. Не жетіспейді? Бұлай ғой. Әкем пісірген тәттіні жеген кезде жаңа туған көктемнің лебі. Адам жанына дауа болған бальзам сияқты сезілетін. Жеткіз алдың ба? Мынау теңеулерден кейін артық сөздің керегі жоқ ау сірә. Яғни, түсінесің бе, сондай бір серіктетінді. Әлгі не сияқты ма? Жалбызды кәмпит сорғандай бола ма? Жоқ, оның дәмі ашқылтым ғой. Ал мынау басқаша дәм. Оны қосса, десерт үлпілдеп тұратын сияқты. Яғни, қамырдан жасалған десерт емес. Жемісті десерт жеп отырғандай боласың. Тамаша, шынымен сондай болатын. Жақсы суреттеп бердің. Міне, осындай болу үшін оған не қосу керек? Білсем өзің қосар едім ғой. Қосар едіңіз, Рамиз ата. Меніңше сен оны табасың. Солай ойлайсың ба? Әр нені бір қосып табасың. Негізгі құрамын біліп отырсың ғой. Бірақ әлгі нәрсенің не екенін табуымыз керек. Табасың, мен саған сенем. Келінді тыңда, Таңғұт. Рамиз ата, біз үйленбегенбіз. Онда тезірек үйлен, ұят болады. Біреудің қызын сенделтпе бұлай. Тезірек кеткеніміз жөн болар. Әйтпесе, Рамиз ата осы жердағы үйлендіре салады. Necip, О, не, Хафизат әте? seni үйден қуып шығыпты ғой. Солай боп қалды. Қайда тұрып жатсың, не ішіп жеп жатсың? Букмекер кеңсесінде қонып жүргем. Олар да бүгін басқа жер тауып ал деді. Қалтада көк тиын жоқ. Бір жұмыс тауып, қарын тойдыру керек. Аш екенсің ғой. Жоқ. Таңертең бір тоқаш жегем. Тұра тұр, нанға қосып бірдеңе әкеп берейін. Қойыңызшы, шынымен бе? Көп жасаңыз, Хафизат әте. Нанның арасына қуырылған ет салып берсеңіз, Иә, күтеді. бұрышы болсын.
Hele koy balam. Мәсаған тамақ. Мәсаған тамақ. Мәсаған тамақ. Мә керек болса. Не істеп жатсыз? Ойнас жасауға ұялмайсың ба? Ha? Ойнас. Ұятсыз неме? Қайда ойнас? Ұятсыз. Жап аузыңды. Ойнасын ес. Көргенсіз. Қайда Арсыз. ойнас? Мен әйелімді сүйем. Ваниль емес пе екен? Оны қайдан шығардың? Басында мені тыңдамайсың да, кейін айтқаныма көнесің. Кішкене болса да әзілдей алатыныңа шүкір. Жақсы. Егер әлгі тәттіге жетпей тұрған нәрсе ваниль боп шықса, сонда не істейсіз, білгіш мырза? Ол тәттіге жетпей тұрғаны ваниль болып, және соны түсінбесем, мен шеф аспаз бола алар ма едім, білгіш бикеш. Барда тоңазытқыштағы жемістер мен дәмдеуштерді әкел. Бәрін бе? Біреуін ғана айтсам, бәрібір шатастырып әкелесің. Бәрін әкеле сал. Саған көмектескен мен ақмақ. Мен кеттім. Тыныштық па? Иә, ештеңе болған жоқ. Бülent, А? хабарлас оған. Сөйлесе ме? Мен болсам сөйлесер ем, ашуым басылар еді. Менікі басылса, Башақтікі баяғыда-ақ басылған шығар. Рахмет. Тапқаным осы. Жақсы. Жайда? Жабық. Сен анше... Бülent, естімеймісің? Иә, естідім, ойланып кетіппін. Сенан шығып кетті. Ертең жұмыс көп, білесің ғой. Сол үшін ерте кетіп қалды. Қап, ертерек келуің керек еді. Жарайды, онда мен кеттім. Айтпақшы, сен көлікпен келдің бе? Иә. Мені жеткізіп салшы, егер қиын болмаса әрине. Жоға, қиын емес. Жақсы. Енді мыналардың бәрін біртіндеп қосып көреміз. Қайсысы деп ойлайсың? Білмеймін. Сен айт. Бірақ ваниль дегендей болмасын. Негізі мен де бірдеңені сезетін сияқтымын. Өйткені сен жақсы сипаттап бердің. Көктем лебі дедің, салқын самал, сергекті. Соның бәрін қосқанда не болуы мүмкін? Құлпынай. Ол да мүмкін. Бірақ меніңше басқа нәрсе сияқты. Жарайды, пісіріп көрген соң табамыз. Олай болса, інжірден бастайық. Bu kadar kolay mı aşkımı almak elimden? Bırakır mıyım sandım, pes etmem, kılıcımı kuşandım. Savaşırım. Beni hiç mi tanımadın? Sen intikam peşinde, bense ellerinin. Boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin, ben deli fişim. Sen dur, ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalbim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.
Қалай? Күшті. Senin intikam peşinde, bense ellerinin. Aralastır. Boğulmaktır niyetim içinde. Gözlerinin, ben deli fişiyim. Sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalpliyim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde, han kurarım daha ne diyeyim. Ал көрейік. Ішкі түйсігім осылардың арасында дәл сол тәтті бар дейді. Көрейік. Қайсынан бастаймыз? Мынаны көрші. Қалай? Түйсігің алдаған кез болып беді? Көп. Жақсы. Ендеше қазір де солай болып тұр. Сонша өреленіп едік. Сағат неше болды өзі? Тезірек ас үйді реттеп үйге қайтайық. Ертең жұмыс көп. Сені жеткізіп салайын ба? Pelin? А? Не болды? Мына иіс. Істегеніміз осы иістің ішінде сияқты. Қалай? Тыныш тұр. Бұл ісіміз дұрыс деп ойлайсың ба? Иә. Кепкен Раушан. Ол не? Кепкен Раушан. Әтір. Әтірге де соны қосқан екен. Тәттіге де соны қосқан. Сен соны айтамысың. Басқа не болушы еді, Pelin? Сол ғой айтпағың, басқа не болушы еді? Дереу соны пісіріп көруім керек. Pelin, жүр.
кеш жарық жеңеше. Төрем кішкене ұрттап қойды. Ырза, мына түрің не? Сөйлеғаным, екеуміз қалай келісіп едік, а? Сенімен 40 рет не деп келістік, 1-2-6 рет не деп келістік. Енді ажырасам деген сөзді айтпайтынымыз қайда? Ырза, бұл босағада тұрып айтатын әңгіме емес, қане кір үйге. Табалдырығын аттамайым бұл үйдің. Енді қайтып кірмейм. Қойдым дегенің қайда? Ондай сөзді енді айтпайым дегенің қайда? Ырза, ит жынымды қоздырмай. Мас адам не демейді жеңеше. Я деп қоя салыңыз. Бекер ұрыс болмасын дегенім ғой. Мас адамды көрсетем сендерге, Зүбәйір. Телефонымды ал да адвокатқа хабарлас. Ажырасуға арыз жазсын. Төрем, таңертең хабарласайық. Ол да ұйықтап жатқан шығар. Хабарлас дейм. Ажырасқын келе ме, Ырза? Мә, Құсайын бей деп сақтаулы тұр, хабарлас. Құсайын бе ол? Иә. Кетті. Кел, екеулеп үйге кіргізейік. Төрем. Жүр, Ырза, қане, тұр. Бері жүр. Жүр, Міне, жүр, бұлай. қане. Бұлай. Әуел сен көр. Шын дәмі мен рахатын сен жақсы білесің. Қалай? Бұл жолы табалдық па? Тапқанда да дәл үстінен түстік. Қане көш, мақтағанындай бар ма екен? Көктем лебіндей деп ең? Сосын адам жанына дауа болған бальза. Бірақ сен айтқанда әдемірек естіледі екен. Бірдеңе сұрайыншы, осы сен неге өлең жазбайсың? Мына тәттінің дәмін сенен артық сипаттау мүмкін емес. Мүмкін жазып та жүрген шығармын. Сен білмейсің ба? Шынымен жазасың ба? Мен оқығым келеді. Өлең жүрек сыры депті бір ақын. Кімді баурайтынын сен емес, өзі біледі. Мейлі, солай-ақ болсын. Түн ортасы болыпты ғой. Сен мен іште күте тұр. Мен тез мына жер жинайын, сосын бірге шығайық, жарай ма? Мақұл. Өте дәмді екен. Осы емес пе тілімді байлаған? Тұтқын қылған асау сезімнің мәнісі сол ғой. Алғашқы қадам мен айтылмай қалған сөзімнің өзімнен жасырған епсіздігімсің сен. Бірақ бәрінен бұрын кеудемде тұтанып
Еш ұмытылмайтын кештерімсің сен. Көп жұмыс істеп қойған сияқты. Қараш қандай сүйкімді. Бүгін жұмыс көп, ояту керек. Оянатын болса ендігі оянар еді ғой. Соншалықты шаршаған ғой. Кешіріңіз, соншалықты жұмыс істеген ғой. Қайырлы таң. Бәрің тізіліп не қарап тұрсыңдар? Не ғой, Джейда ханым тәп-тәтті боп ұйықтап жатқасын оятуға қимадық. Синан. Синан. Пелин. Я... Оныншы бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған 7-ші арна. 2024 жыл.